Күні кеше WhatsApp жұмысында әлем бойынша ақау байқалды. Майтаға тиесілі компания өкілдерінің хабарлауынша WhatsApp-тағы мәселелер серверлер жұмысының тұрақсыздығынан туындаған. Салдарынан мессенджер қолданушылары хабарлама жібере алмаған, кейбір тіпті WhatsApp-қа кіре алмады. Қазіргі таңда WhatsApp жұмысы тұрақты, барлық қызметтері қолжетімді. Айта кетейік, жыл басынан бұл WhatsApp-тың алғашқы ауқымды ақауы болған дейін Telegram, Facebook, TikTok қолданушылары осынды мәселелерге шағымданған болатын. Америкалық кәсіпкер миллиардер Илон Маск осы жұма, яғни 28-ші қазан күні Twitter компаниясын сатып алу туралы келісімді жабуға ниетті. Маск өзінің ниеті туралы оның мәмілесін еселендіретін банк өкілдерімен бейне конференция кезінде хабарлады. Несиелік келісім тәмам, құжаттарға қол қою процесі аяқталуға жақын. Еске салайық, осы сәуірде миллиардер Twitter-ге 44 миллиард доллар ұсынған. Көп ұзамай ол әлеуметтік желідегі жалған аккаунттардың саны 5%-дан аспайтындығы туралы деректерді тексеруді талап етті. Шілде айында Илон Маск тіпті компанияны сатып алудан бас тарту туралы хабарлады. Әлеуметтік желі сотқа жүгінді. Нәтижесінде сот кәсіпкерге мәмілені 28 қазанға дейін жабуға мүмкіндік берді. Кемелер нарығындағы таза технологияға көшу күтпеген жерден су көліктердің желкендеріне ерекше назар аударуға итермелеп тұр. Оған қытайлық CMS компаниясының жаңа супер танкері ықпал етті. New Aden деген атауы бар кемені инженерлер әрқайсы 1200 шаршы метрді болатын 40 метрлік төрт желкенмен жабдықталған. Солардың арқасында су көлігі жүзу кезінде жанармайды 10%-ға дейін үнемдей алады. DCS кеме жасау зауытында құрастырылған 333 метрлік супер танкер 2 апта бұрын айдынға жіберілген. Интеллектуалды басқару жүйесі желдің жылдамдығын ауыраймен қоса навигациялық жағдайды бақылайды. Ескертетін жайт, желкендер кеменің қозғалқышын алмастырмайды, оны тек толықтырып отырады.